Сәлем, достар! Бұл жаңа әліпбиді бірге үйренейік бағдарламасы. Бұл жай бағдарлама емес. Яқымасты көрінен біз өздеріңізбен бірге жаңа әліпбиді үйренетін боламыз. Латын әліпбиіне көшудің себептері қандай? Жаңа жазудың қандай ерекшеліктері бар? Латын әліпбиінде неше әріп бар? Осы және өзге де қызықты ақпараттар біздің бағдарламада. Біздермен бірге әріптер әлеміне саяхат жасағыларыңыз келе ме? Ендеше әр сенбі Рика телеарнасын қосуды ұмытпайық. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз, бүгін біз латын әліпбиіне көшудің тиімді тұстары жайлы айтамыз. Қ, Д әріптерімен танысамыз. Қолшаттар туралы қызықты деректерді айтамыз. Доптың шығу тарихымен танысамыз. Латын әліпбиіне көшу ел тарихындағы аса ірі оқиға. Сонымен қатар әртүрлі себептер мен дүниенің түкпір-түкпіріне тарап кеткен қазақ баласы орта әліпбиге ие болады. Я, бұл қандастарымыздың қатынасы үшін аса маңызды қадам. Латын әліпбиінің жалпы әлемдік деңгейдегі қолдану үлесі 48%-ді құрайды, ал кирилл әліпбиі 3%-ға ғана жетеді. Сонымен қатар әлемдегі ғылым, жаңа технологияның латын әліпбиіндегі үлесі 75%-ді құрайды, ал кирилл әліпбиі 1%-ға да жетпейді. Достар, сендерге жұмбақ жасырайын. Оң аяқ пен сол аяқ кезек оны тебеді. Ол тынымсыз домалап, зыр жүгіре береді. Ол не? Доп. Дұрыс айтасындар. Ал сендер доптың ең алғаш қалай пайда болғанын білесіңдер ме? Ендеше сюжетке назар аударайық. Ертеректе кейк өне халықтар допты қамыстан өріп жасаса, кейбірі тері ішіне құс қауырсын нығыздап салып жасаған. Уақыт өте келе, гректер мен римдіктер ауаны қолдану қажет деген ойға келген. Олар допты ауа арқылы үрлеп, алғашында лақтырып ойнаған. Кейіннен футбол және басқа да ойын түрлерін ойнай бастаған. Допты жасауда әр халық түрлі материалдар қолданған. Мысалы, солтүстік американдық үнділер аңшылықпен айналысқандықтан допты бұғының терісінен жасаған. Жапондық балалар болса тығыз матадан жасалған доппен ойнаған екен. Дұрыс айтасыңдар, ал доп сөзі қандай дыбыстан басталады? Да. Дұрыс айтасыңдар, Д дыбысын латынның Д әрпімен таңбалаймыз. Дыбысынан басталатын қандай сөздерді білесіңдер? Домбыра, дәптер, дәрігер, доп. Енді осы сөздерді жазып көрейік. Енді сендер де жазып көріңдер. Достар, біздің бүгінгі қонағымыз математикадан пәндік олимпиадалардың жүлдегері Асылым Асылбекқызы. Қонағымызды студияға шақырмастан бұрын ол жайлы дайындалған шағын бейне материалға назар аударайық. Асылым Асылбекқызы, нөмірі 60-шы жалпы білім беретін орта мектептің 4-ші класс оқушысы. Математикадан пәндік олимпиадалардың жүлдегері. Асылым озат оқушы, мектебінің қоғамдық жұмысына белсене араласады. Бос уақытында би билегенді, кітап оқығанды ұнатады, мәнерлеп өлең оқуды да жаны сүйеді. Қош келдің студиямызға. Қош көрдік. Көңіл күйің қалай? Көңіл күйім жақсы. Біздің енді келген қонақтарымызға арнаған тапсырмаларымыз бар. Дайынсың ба? Иә. Ендеше мен саған мақалдың басын айтам, ал сен оны жалғастыруың қажет. Тапсырма түсінікті ме? Иә, түсінікті. Күшіңе сенбе? Ісіне сен. Өнерлінің қол алтын? Өленшінің сөз алтын. Асыл тастан шығады? Өнер жастан шығады. Ердің атын? Еңбек шығарады. Судың да? Сұрауы бар.
Жарайсың, ал енді шымбақ шешуге қалай қарайсың? Әрине. Ендіше шымбақ өлең. Алшаға кеп күн ара, қонушы еді бір ара. Бүгін тоғыз туысын ертіп келді бұл ара. Сонда бүгін алшаға келіп қонды қаншара? Он. Жарайсың, біздің кішкентай көрермендерімізге арнап, мәнерлеп өлең оқып берсең. Туған тілім, бабам тілі, өз тілім. Туған тілім, анам тілі, өз тілім. Туған тілім, адам тілі, өз тілім. Туған тілім, далам тілі, өз тілім. Туған тілді сыры терең жаным бар. Туған тілді әнім менен сәнім бар. Туған тілім тіл болудан қалса егер, жүрегімді суырып ақ алындар. Жарайсың, биіктерден көріне бер. Рахмет, сау болыңыз. Мен құлыншақ, құлыншақ, әрбір жерге ұрыншақ, жер білетіп толыншақ, шапқылаймын күн ұзақ, өсіп тұлпар боламын, бас бәйгені аламын. Достар, өлең не туралы? Құлыншақ. Дұрыс айтасыңдар, ал құлыншақ сөзі қандай дыбыстан басталады? Қы. Қы дыбысын біз латынның қы әріпімен таңбалаймыз. Қандай дыбыс? Дыбыссыз. Қы дыбысынан басталатын қандай сөздерді білесіңдер? Құлшатыр. Қасқыр. Қызанақ. Енді осы сөздерді жазып көрейік. Енді сендерді жазып көріңдер. Достар, ал сендер қолшатырдың қашан және қалай пайда болған білесіңдер ме? Ендіше, сюжетке назар аударайық. Қолшатыр ең алғаш Үндістанда пайда болған. Кейін Қытай арқылы Ұлы Жібек жолымен әлемге таралған екен. Бастапқы қолшатыр сабаннан жасалған, сабы бар бас киім болған. Кейін әртүрлі матадан жасала бастайды. Қолшатырдың нақты шығу күні белгісіз, алайда ежелгі Үндістан, Египет, Грекия, Жапония және Қытай елдерінде қолданыста болған. Қолшатыр байлықтың белгісі болған. Бұрындырақта оны тек фараон мен император отбасыларының мүшелері ғана қолдана алған. Алғашында күннен қорғану құралы болып ойластырғанымен, уақыт өте келе қытайлықтар оны күннен ғана емес, сондай-ақ жаңбырдан қорғану мақсатында қолдана бастайды. Достар, біздің бүгінгі қонағымыз мектебінің мақтанышы Анель Алтай. Қонағымызды студияға шақырмастан бұрын ол жайлы дайындалған шағын мини-материалға назар аударайық. Анель Алтай, нөмірі 60-шы жалпы білім беретін орта мектептің 4-ші класс оқушысы. Бос уақытында сурет салғанды, ән айтқанды ұнатады. Ермексаздан түрлі мүсін жасауға да қызығушылық танытады. Анель озат оқушы. Ол қалалық күз ханшайымы байқауына қатысып, көрермендер көзайымы номинациясын иеленген. Қош келдің студиямызға. Рахмет. Көңілің қалай? Жақсы. Біздің енді келген қонағымызға арнаған тапсырмаларымыз бар. Дайынсың ба? Иә. Yeah. Ендеше мен саған мақалдың басын айтам. Сен оны жалғастыруың қажет. Тапсырма түсінікті ме? Иә. Yeah. Ендеше тыңда. Көлдің көркі құрақ. Таудың көркі бұлақ. Жауын мен жер көгереді. Бата мен ел көгереді. Ағаш тамыры мен мықты. Адам дос бер мықты. Денсаулық. Зор байлық.
Өз елі? Алтын бесік. Жарайсың, жұмбақ шешуге қалай қарайсың? Әрине. Жерді де мекен етеді, көлді де мекен етеді. Ол не? Бақа. Бетін адам ашады, білім нұрын шашады. Ол не? Кітап. Жоқ өзінде баста, қаста, мойында, ұзындығы жазулы тұр бойында. Ол не? Сызғыш. Бес ін. Бес іннің ауызы бір ін. Ол не? Қолғап. Жарайсың. Айдалада ақ отау, ауызы мұрыны жоқ отау. Ол не? Жұмыртқа. Жарайсың. Біздің кішкентай көрермендерімізге арнап мәнерлеп өлең оқып берсең. Күз Абай Құнанбаев. Сұр болып түсі суық қаптайды аспан. Күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тоңғаныма, тойғаныма, жылқы ойнап бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Жарайсың, сау бол. Сау болыңыз. Достар, біз бүгін қандай әріптермен таныстық? Қа, да. Өлеңде берілген сөздер қайда бастан басталған? Дала, думан, дастан, дән, дос, дархан, дәм, дастархан. Бәрі неден басталған? Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Достар, менімен бірге жаңылтпаш қайталап көріңіздер. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Жарайсыңдар достар, біздің бағдарламамыз осымен тәмам. Келесі бейден сау саламатты болыңыздар.